сәлеметсіздер ме балалар бүгінгі біздің қазақ тілі сабағынан бізді қоршаған әлем бөлемі бойынша аңдар тақырыбын өтетін боламыз бүгін біз не үйренеміз сен аңдар мен танысасың аңдар түрлерін ажыратуды үйренесің сандарды айтып үйренесің балалар біздер алдыңғы тақырыпта үй жануарларын өткен болатынбыз соны еске түсірейікші мен сендерге сұрақ қоямын сол сұраққа дұрыс жауап беріңдер мынау қандай үй жануары дұрыс айтасың бұл түйе ал мынау сиыр ма иә бұл сиыр балалар аңдар дегеніміз жануарлардың қолға үйретілмеген жабай түрлері сондықтан кейде бұларды жабайы аңдар деп атайды мысалы керек, кірпі арыстан қасқыр және тағы басқалары балалар бірінші тапсырмада сендерге аңдардың суреті көрсетілген соны менімен бірге қайталап отырыңдар және есте сақтап отырыңдар арыстан аю қасқыр түлкі қоян піл керек және кірпі балалар сендер есте сақтап алды деген үміттемін енді балалар мен сендерге сұрақ қояйын арыстанды көрсетші жарайсыңдар ал піл дәл таптыңдар ал түлкі қайда жарайсыңдар балалар түлкіні де дұрыс таптыңдар енді оқушылар сөздікпен жұмыс жасаймыз қазақша орысша ағылшынша айтылуларын менімен бірге қайталап отырыңдар аю медведь биер арстан леф элайн піл слон элефент қасқыр волк волф түлкі лиса фокс қоян Зайт – хир керік жираб джираф кірпі ежик хедхок балалар екінші тапсырмада тыңда қайтала деген мен сендерге сұрақ қоямын сол сұраққа жауап беріндер. мен сурет саламын сен не саласың сен қандай сурет саласың сен суретіңе қандай жануар саласың саған қандай жануар ұнайды жарайсыңдар балалар үйден жануардың суретін салыңдар балалар үшінші тапсырмада тыңда қайтала есте сақта делінген Менмен бірге сандардың қазақша айтылуын бірге қайталап отырыңдар 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 Дәреслер инәр балалар миндетти түрде исе сақтап алындар. Балалар 4 тапсырмада тыңда қайтала жаттап ал деген менімен бірге қайталап және сұрақтарға жауап беріп отыр мынау керек, мынау піл неше керек неше піл жарайсыңдар балалар бір керек, бір піл бар келесі өлең жұмағы. мынау түлкі мынау кірпі неше түлкі неше кірпі жарайсыңдар балалар екі түлкі үш кірпі бар екен балалар бүгінгі біздің сабағымыз өз мәресіне жетіп қалды сендер жетістік баспалдағы арқылы бүгінгі сабақтан қалай түсінгендерімді жазып жіберіңдер сабақ аяқталды сау болыңдар